Ассалаумағалейкум, құрметті отандастар, құрметті жерлестер. Бүгінгі көріп отырған бағдарламаларыңыз тіл мәселесі төңірегіндегі тақырыпты қозғап отырғандығы мені ерекше қуантып отыр. Неге десеңіз, қаны қазақ, жаны қазақ азамат есебінде, Қазақстанның азамат есебінде, патриот есебінде менің үлкен жүрек қалауларымның бірі еліміздің барлық азамат-азаматшалары өзіміздің ана тілімізде, қазақ тілінде таза, емін-еркін әдеби нормаға сай сөйлесе деп тілеймін. Өйткені тіпті айтылып жатады ғой, ана тілің арың бол, ұятың боп тұрып етте өзге тілді, бәрін біл, өз тіліңді құрметте дейді. Әрине, әлемнің қаншама мемлекеттерінде, қаншама халықтардың өздерінің тілдері бар. Олар өз тілдерін жақсы көреді, олар өз тілдерін қатты баға тұтады, құрмет тұтады. Сол секілді біздің де жадымыздан шығармайтын бір үлкен басты мәселеміз ол қазақ тіліне деген құрметімізді одан әрмен арттыруға тырысу. Қазақ тілінің болашағы біздердің қолымызда. Кезінде білектің күшімен, найзаның ұшымен қасық қаны қалғанша осы өскелең ұрпаққа, яғни бізге асыл мұра болып қалсын деп, қазақтың тілі өшпесін деп, үні өшпесін деп, ешқашанда қазақ деген жоқшылықты көрмесін деп, өзіміздің мәдениетімізді, жерімізді, тілімізді бізге ұлықтап, ұлы мұра есебінде қалдырып кеткен ата-бабаларымыздың қаны, оны ұмытпауымыз тиіс. Сол себептен ертеңгі өсіп келе жатырған бүлдіршіндер үшін, барлық қазақ атаулы жандар үшін біздің ең басты, яғни жастардың біздің ең басты мақсатымыз қазақтың тілін, қазақтың мәдениетін, қазақтың үнін, қазақтың әнін шартарапқа жар салып, мақтанып тұрып насихаттау. Қазақтың тілі деген ең әдемі тіл. Ол шынымен де солай. Әрбір халық үшін өзінің тілі ең әдемі. Біз егерде қазақтың тілімен, қазақтың мәдениетімен мақтанбасақ, баға тұтпасақ, құрмет тұтпасақ, ол тіл бізден басқа ешкімге керек емес. Қазіргі таңда өмір заңына сәйкес 21 ғасыр болғандықтан әрбір азамат кем дегенде 2-3 тілді меңгеруге тырысу керек. Соның ішінде қазақ баласына 2-3 тілді меңгеріп тұрған жерде өзінің ана тілін білмеу, өзінің қазақ тілін білмеу, ол үлкен ұят нәрсе. Ұят нәрсе. Мен түсінемін, кейбір адамдар қоршаған ортасының кесірінен қазақшасы біраз